Помидормен ора. Қазір біз мықты ойын ойнаймыз. Иә, сәлем, достар! Ару мен Назым көптен бері видео түсірмей қалды. Қазір көктемнің каникулдарын пайдаланып, сіздерге мықты видео түсіргелі отыр. Күшті ойын ойнайды. Кім қандай тілегін айту арқылы банкіге жаңағы бояулар түсетін болса, соның тілегі орындалатын болады. Солай ма? Иә, или ертең, или бүгін. Давай, келістік. Кім бастайды? Сулифа, музыка, пирожки, носки. Мен. Кім бастайтын болды? Назым. Ал кеттік, Назым, баста. Так, ойын ережесімен таныс болайық та. Біреуің тілектеріңді айтып, бояуды лақтырасыңдар. Егер банкіге түсетін болса, Иә, сол тілекті орындайды. Иә, орындайды. Түспеген жағдайда қайтадан басқа тілекпен тағы лақтырады да, кезектесіп. Так, ара қашықтық сақтайық. Ару, сен күрт, ары қарай отыр, ары қарай, Назымның қатарына отыр. Ары қарай, ары қарай, ары қарай. Ал Назым бастайды ғой бізде. Давай, Назым, айт. Ертең деген анашымен екеуі баламызды алып береді. Аха, түспей қалды. Назым балмұздақтан қалды. Ару, давай, не айтасың? Ал. Ал, Назым, сен ертең деген тек қана мен тыңда істемеймін, сен бәрін істейтін боласың. Мә, түспей қалды. Арука өзі істейді. Кеттік, Назымның кезегі. Менде не что-то. Аха, айт, ал. Айтса, күлме. Қандай тілегің бар? Ертең деген апта үйдің бәрі өзі жинайды. Ох, туң туң, түспей қалды. Так, қыздар, тоқтай тұрыңдар. Назым, Ару бір рет лақтырып тастасын, содан кейін түспесе, чуть чуть жақындаймыз да. Келістік па? Ал, давай, Арука, айт. Ал ертең ана әке ана жұмыстан ерте келеді. Мә, әке күндегі уақытында келетін болды. Тоқтай, жақындай қал, кішкене жақындаңдар, қыздар. Назым, зат айтасың, ал. Ертең мен сыртта көп ойнаймын. Ал, көрейік. Вау, құттай қалды ғой. Кешке дейін сырттан кірмейтін еді Назым да. Ал, Мен әлі тақтырмын. Иә, қазір Ал апатай мен лақтырсын. деген бүгін сабақ оқымаймын, алдыңғы күні сабақ оқимын. Мәссаған, ал, көрейік. Ха-ха, сабақ оқитын болдық ойнап болғаннан кейін. Қадалдым мен. Ал, Назым, сен де айтасың. Ай, ертең деген магазинге тәттілер көп ала. Ойбай, Ақша жоқ қой. Еще жақындап қояды. Ал, кеттік. Айша, мешать етпейміз. Ал маған ертең мына үлкен болған соң ана деген магазиннен ана сәтек ана үретін бар ғой, ана көпірік шығатын, сондай алып бересің. Ал, давай. Қыздардың ешбір тілегі орындалмай жатыр. Ал, кеттік, Назым. Менде үшеу қалды. Назым, лақтырамын. Ертең деген мен үйде деген ешқайда бармай, үйде жинаймын, өзім рақаттанып телевизор қараймын. Мәссаған, ал, көрейік. Ой. Келдім. Ертең телевизор қоспаймыз, Назым. Ей, келдім. Давай, давай. Өзім видеоны қарап отырмын. Мен қазір келдім. Ей, болмайды, қызым. Блин, сен екемесің. Ал, апатай лақтырсын. Өзім. Да, салып жібермеймін ба? Ертең онда ана андай деген төрт бұрышты қағазда ана карта бар ғой, сонымен деген күшті сол сән қалған ойнайтын жеріме барамын. А, сен деген ақша салып ойнайтын пакетті ойынның картасына да? Иә. Игровойға барып ойнағың келіп тұр ма? Ал, көрейік онда. Ертең шықпай ақ қойсақ екен, күн балшық. Түспей қалсын. Лақтыр, ал. Бір, екі, үш, лақтыр. Ертең ойнауға бармаймыз. Қасымнан алып алайыншы. Боялар. Ал, бол. Мен ұнайды. Біздер, достар, мынандай еттік ал. Үлкен ыдыс қойдық, түспей жатқандықтан, бірақ қыздар өте алысқа отырды. Ал енді қайтадан бастаңдар. Ертең мен деген Қарагүлге көп күн қонақ. Мәссаған, қонаққа барамыз, алу керек. Лақтыр. Бірақ та ал ертең Назым бармайды. Үш, Назым, айт. Ертең Қайтадан. Ертең мен деген балмұздақты көп алам. Балмұздақты көп алам. Ал Иә, давай. ана ғана. Көрейік енді. Вообще самады. Нешеу? Екеу алып береміз, окей? Жоқ. Төртеу. Төртеу? Төртеуді бір күнде емес, сонда 2 күнде да? Екеуін басқа күнде, екеуін басқа күнде, жарайды? Ал кеттік, Назым. Ал маған ал маған ертең бәрін Назым айтады, сен де айтпады, оны да айтады. Ал маған ертең бір нәрсе бар. Сәтек, ана ұмытып қалдым ғой. А, ол деген мармелад. Күшті ана бір мармеладым бар ғой. Сондай. Соны о, Тун, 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 тун. Без мармелада. Ару ертең деген төсектің бәрін өзі бүктейді. Ей, біреуін алып алдым ғой кәдімгі. Ал деген, ал ертең онда, ертең ба, бүгін ба білмеймін, әйтеуір деген ана. Сәтет. Мотор беремін оны ғой. Ана. Таптым. Ана, клубника аламын. Клубника. Клубника. Әйтеуір сындым ау, әйтеуір. Ертең анашым деген көп көйлек алып береді, көп киім алып береді. Ужас. Ал көрейік. Ақшасы алып береді. Давай, давай. Жазғы көйлектер аламыз да? Ja. Мхм. Ару, сен кезегің. Теңге. Бірақ та бізде екі көйлек. Мә, жазғы. Ал кеттік. Ал ертең деген Дауысын шығар. О, таптым. Ертең деген ана көп деген сыртта ойнаймын. Обедке кіресің ба? Обедке емес, кешке таңертең шығамын. Ал мейлі. Көрейік. Ал кеттік, лақтыр. Ну, түсші, пожалуйста, сен түспей қалдың. Бір, екі, үш. Вау. Ертең обедті Ару ішеміз. Ару болмайды, сыртта ойнайды. Балшық, балшық болып. Ал Бірақ кеттік. та мына ойнайтын жер жоқ. О, орманға барып, мә, бір жер бар ғой, соған барып. Давай, Назым айта. Ертең деген анашыммен бірге бәрін анашым маған чипсы алып берді. Кірген сенікі алу екен тек магазиннен. Ал давай, лақтырып көр. Ой, ес, түспей қалды. Ал енді Ару бір рет, Назым бір рет айтсын, сосын ойынды аяқтайық. То Айша бір рет осы. Ана мен бағанағы айтқан ана ойнайтын жеріме бармаған соң тағы салып көремін. Ал салып көр. Салып о, қытайлардың салып. Бір, екі, Айша, ұстай беріңіз. Мәссаған. Короче, ертең игровойға кетеміз. Видео күтіңдер. Назым, ал сен бір рет салып таста, сосын ойынды аяқтаймыз. Ой, мына Айшаны, иә. Тудырды ойнаймыз. Ал лақтыр бір рет. Тәт айтасың. Маған деген ертең деген шикар. А, Назым, олай болмайды, сен кілең тәттіні айта бересің. Басқа бірдеңе айт. Ертең мен ал маған ертең чупа чупс алып бермейсің. Назым, тез. Ертең деген маған мен Сабинамен көп сыртта ойнап жүріп бана айттым ғой. Ал давай, лақтырсын. Назым үйде қалады, Ару шығады. Болды, Сабинамен ойнауға шығамын. Болды, енді Сабинамен ойнауға шығамын. Так, түспей қалды. Болды, енді Сабинамен ойнауға шығамын. Ой, болды, уже. Шығамын. Шығамын.